әрине. Дайындығың қалай? Жақсы, бір былай жақсы десем болады. Отбасымызбен бірге күтіп дайындалып жатырмыз. Иә. Қалай қарсыласыз? Отбасымен. Жоспарың бар ғой? Иә, бар. Өзім балдардікімін. Сол үшін өз қаламда, оғасы астанда да естізімді сезімейді жалпы. Жалпы қарсыласың, күтесің ба? Иә, күтемін. Қандай дайындық, дайындық бар ма енді? Аз кеп. Вот бүгін ақырғы сессиясы, сосын қайтам қалдар. Иә, бұл жаңа жыл деген біздерге белгілі бір өзімізге отчет тапсыратын, белгілі бір планымызды орындағанымызға өз-өзіме белгілейтін бір белгілі уақыт қой. Жалпы адам өмірінде екі керемет уақыт бар депті. Біреуі жаңадан келген жыл, екіншісі туған күн депті. Сондықтан менің өзімнің жеке пікірім, әркім әртүрлі айтады ғой, менің жеке пікірім, ол жаңа жылды отбасымен бірге қарсы алғанға не жетсін. Негізі жаңа жылды керемет біздің отбасымызбен тойламаймыз. Бірақ енді балалардың көңілі үшін деп, балалар үшін дайындаламыз жаңа жылға. Бірақ үйде елка құрмаймыз, сыйлықтарын беремін. Үйде бала шағамен. Күтем, қарсы алам әрине. Дайындық. Дайындық. Енді кереметтейді, бұрынғыдай дайындық жоқ, не көңіл күйге байланысты. Көңіл күй көтеріңкі деп айтпаймын. Жаңа жылды. Иә, балалармен бірге. Дайындық қалай? Жақсы. Иә, күтемін шамы, не қыламыз енді. Елдің бәрі күтеді. Біздің кішкентай немерелеріміз бар, олар да күтеді. Соның жанында отырамын сермек болып. Иә, әрине. Дайындық бар ғой. Иә. Әрине, жаңа жылды қарсы аламыз ғой. Өйткені ол жыл қорытындысы біздің неміз бойынша. Ал енді біздің ұлттық негізден қарайтын болсақ, ол әрине Наурыз ғой. Сондықтан біз Наурыз жылына жыл қорытындысы ретінде атап өтеміз. Өткен істерімізге есеп береміз, жаңа жоспар құрамыз деген сияқты. Мен негізінде 10-шы сынып оқушысымын. Сол енді осы жаңа жылдың келуімен ЕНТ-ға деген дайындықты бастайтын шығармын. 11-ші сыныпта дайын болу үшін, білмеймін басқа. Оған қоса өзімнің жеке алға қойған мақсаттарым бар, соларға жетуге қадам басам деген ой бар енді. Оқу, талпыну, білмеймін, ағылшын тілін талдау. 2023 жылға үлкен негізі жоспарлар бар, бизнес шағын дамыту деген сияқты. Балаларды дамыту, енді 2023-ке өте үлкен жоспарымыз бар, себебі біздің баламыз, қызым профессионально художественный гимнастикамен айналысады. Сол жылы бізде енді КМС деген бар, соны алуға енді үлкен шабыттанып дайындалып отырмыз. Кеше қызым шығарып салдым Америкаға болашақпен. Бүгін түнде кетті. Сол ойлаймын енді жақсы заманым, заман жақсыға өзгереді деп сенеміз. Әр адамның өзіндік жеке өсуі, отбасылық жағдайы, еліміздің әлеуметтік экономикалық жағдайы өсуін, халықтың амандығын, тыныштығын тілейміз. 2023-ке бірінші үйлену, бойдақ болғаннан кейін. Екінші, қазіргі кезде енді жаңа Қазақстан, жаңа жобалар шығып жатыр ғой. Мынау қазіргі таңда енді әркімнің өз планы бар. Мынау қайтарымсыз, мынау 5 миллион бар ғой, сол жобамен қазір өз жобамды өткізіп жатқан жайым бар. Соны алсақ, өзімнің кәсібімді ашсам. Жаңа жыл құтты болсын, сіздерге тек қана бақыт тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Елге тілегім, Қазақстан дами берсін, бәрі жақсы болсын. Халыққа ең алдымен тыныштық тілегім келеді. Денсаулық тілегім келеді, асмандары әрдайым өстіп жарқырап, президентіміздің арқасында мемлекетіміз өркейе берсін тілегім келеді. Халық қуана берсін, қуанышқа мол болсын, тыныштық болсын. Елімізге тыныштық берсін, халқымыз аман болсын. Ұрпағымыз Қазақстан, ұрпағымыз өркендеп өсе берсін. Ел аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Тату тәтті өмір сүрейік, ешқандай жаман әрекеттер болмасын. Барлық жақсы болса екен деймін. Аспанымыз ашық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болса екен деп тілеймін. Әрбір пенденің өзінің тілеген тілегі аманшылық болсын, денсаулық болсын. Мынау біздің Қазақстанымызда тыныштық болсын. Елдің бәрі бір ойлап, бір тілектен жасайтын болсын, бақуат жыл болсын. Ең біріншісі елдің татулығы, бірлігі. Сол жұмыс орындар көп ашылса сондай. Біздің жастарымыз мысалы бәрі шетелге кетіп отыр.
жұмыс орындар көбейсе деп отыр.